Егер балаларыңыз үнемі жөтел, тоқтамай түшкіре беретін болса, үнемі мұрны ағып жүретін болса, иммунитеті слабый болса, осы өнімдерді ұсынамын. Д3 бізде, білесіздер, Д3 төмен болған кезде ешқандай витамин сіңбейді. Бұл сүйекке өте мықты көмектеседі, шашқа, тырнаққа, иммунитетке. Одан соң иммунитетті көтеретін А, С, Е витаминдерінің қосылған осындай жевательный таблетка. Эпам 7900 баланың вирус инфекциясын кетіреді және де Эпам 900 бізде жөтелге, қақырыққа, тыныс алу жолдарына. 100% табиғи шөптен жасалған. 28 жылдан бері нарықтағы Корин бальзамы, легендарный бальзам. Сіздер көпшіліктеріңіз аяққа жағатын қасиетін ғана білесіздер, яғни суставқа ауырғанын басады және де балалардың денесіндегі салқындалады, температураны басады және де осы кеудесінің, арқасын сылап, бесікке бөлесеңіздер, баланың денесінен тері арқылы салқынды шығарады. Тіпті жаңа туған балаларда коликиға да мықты көмектеседі. Жылытып, ішін сағат тілімен жақсаңыздар, ішек бойындағы жаңағы желді де шығарып тастайды. 100% табиғи шөптен жасалған бұл өнім жайында. Дан шығып, үй жаққа баланы тастап, таптым ау сені, болып келе жатырмын ғой. Коремен жибак болсын да, алып келе жатырмын. Адам жанына керек кезде қаяқтан болсаң да барып аласың ғой. Қайта менен жақын жерде жұмысынан келіп алып кеттім. Күшті, аяғым сырқырап жүреді. Мына Корен әсіресе балдарға өте жақсы, температурасын, бүкіл салқынын алады ғой. Мен бұны қолданып көргеннен кейін айтып жатырмын сіздерге.